астанада да, қарттар мен балаларды қорлап қатыгез әрекетін телефонға түсірген студенттер студентке сот үкімі шықты тәлімгер қариялар мен мүмкіндігі шектеулі науқастарды азаптаған үшін кінәлі деп танылып 4 жыл 8 айға бас бостандығынан айырылды жарты жыл бойы үй болған жас тура сот залында қамауға алынды сондай ақ сотталушы жәбірленушілердің пайдасына 4 миллион тенге материалдық өтемақ төлеуге міндеттелді оқиға жыл басында астанадағы ә, хоспистердің бірінде болған Ел ортадағы медициналық университеттің студенті ауыр науқастарды балағаттап қорлық көрсеткен видеосы әлеуметтік желіге тарылған болатын тіпті 22 жастағы студент аутизммен ауыратын балаларды да ұрып соққан бұл сорақылықты ол ұялы телефонына түсіріп достарына да жолдаған қоғам наразылығынан кейін студент жоғарғы оқу шығарылған еді